12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі қазақ елі, эфирде жанға дәру жан сусар хабары және оның жүргізушісі мен Жұлдыз Бесек. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы ақын мұғалім Нақыспекова Сәуле Шәмшіғалиқызы. Сәуле ханым, қош келдіңіз. Саламатсыздар, қош келдім. Я, көңіл күйіңіз қалай, денсаулығыңыз жақсы ма? Денсаулығым жақсы, рахмет. Қалжырай сұрап отқандарыңа. Көңіл күйім де жақсы, өте жақсы. Көңіл күймен келдім сіздердің студияға. Бәрекелді. Сіз талай қазақты тамсандырған, таланттарды тудырған Сарсу ауданының Қамқалы ауылында дүниеге келіпсіз, туған жерге жиі барып тұрасыз ба? Енді жиі барып тұрамын деп айта алмаймын, өйткені ол жақтан жалпы біздің туған туыстарымыздың көбісі бәріміз кетіп қалдық. Ана Советтер одағы тараған кезде бәрі жан жаққа ыдырап көшкен жоқ па? Сол кезде ол жерде туыстарымыздың бәрі кетіп қалды. Бір сіңілім ғана қалды. Енді туған жерді енді сағынып барамыз, бірақ жиі емес. Соңғы рет бір 4-5 жыл бұрын бардым. Одан кейін барған жоқпын, бірақ сағынып жүрмін. Иә. Өзіңіз Ноғайбай ауылындағы нөмірі 35-ші Рыза Қонақов атындағы орта мектепте информатика пәнінің мұғалімі екенсіз. Сандар мен ережелер ақынға қаншалықты жақсы не кері әсер ете алады? Енді мен ойлаймын, жалпы менің ақындық өнеріме, ақындық өнеріме мен негізі физика-математика факультетін бітірген, бірақ сол пайдасын көбірек тигізді ғой деп ойлаймын. Негізі физика-математика ойлауды, логиканы қажет ететін мамандық қой. Соныңда менің жаңа өлең жазуыма көп әсері бар деп ойлаймын негізі. Бәрекелді. Өмірдің өзі махаббат, саған деп аталатын екі жыр жинағының авторысыз. Кітаптарыңыз қай жылы жарық көрді? Бұл өлеңдерді негізі жазғанда бала кезімнен негізі өлеңге құштарлығым бала кезімнен болған. Енді 4-ші класстан бастап өлең жазуға ұмтылатынмын. Оған енді себеп болған, ылғайда айтып жүрмін, Балдырған журналына ең бірінші рет Аяз атадан подарка сұрап жазғаным бар. Сол кезде сол Балдырған журналының редакторы Несіпбек Айтов деген ағайымыз болған, сол кісі А4-ге, үлкен А4-ге бір екі сөйлем жазыпты. Сәуле, зенит түс, Аяз ата подарка береді деп. Сол екі ауыз сөйлем маған көп әсер етті. Сол кісіден алған жаңағы жауап маған редакциядан хат келді деп қуанып, сондай бір серпіліс берді маған. Одан кейін әйтеуір шұқылап жүріп өлең жаза бастадым. Сол ең бірінші өлеңім Сарсу ауданының газеті октябрь таңына ана туралы өлең шыққан. Бәрекелді. Содан енді одан кейін жазып, қазіргідей компьютер жоқ, общий дәптерге жазамыз да қойып қоямыз, общий дәптерге жазамыз да қойып қоямыз. Соның бәрін жинақтап жүріп, қарасам бір 700-800-дей өлең болып қалыпты. Соны одан кейін іріктеп, соңғы былтыр екі кітабымды біреуін күзде шығардым, біреуін көктемде шығардым. Бір жылда ма? Бір жылда, иә. Өйткені жинақталып қалған өлеңдер болатын. Одан кейін былтыр көктемде Алуандар деген поэманы бастадым. Сол үлкен поэма болып шықты. Енді өзімнің ойымда сәтті шыққан туынды деп ойлаймын. 21 бөлімнен тұрады. 790 куплет өлең болды. Соны енді баспаға беріп дайындап жатырмын. Бәрекелді, өзіңіз айтып тұрсыз, бір жылда екі кітапты шығардым деп. Енді қазір мұғалімдердің сағаттары да қысқарып жатыр. Осы қаржылай бір көмектескен адамдар болды ма? Қаржылай көмек жоқ. Осы өлеңдерім жақсы қойып атсыз сұрақты, өте тамаша сұрақ, рахмет көп-көп. Екі кітапты бір жылда шығару шындығында өте ауыр. Мұғалімдердің өзі бір айлыққа қарап отырмыз ғой. Енді биыл жаңағы сағаттарды қысқартты, бұрынғыдай емес. Ешкім көмектесіп жатқан жоқ енді, спонсор болса қандай жақсы болар еді енді. Әдебиетті сүйген, шындай әдебиетке қамқоршылық жасаған қазақтарда қалталы азаматтар көп қой. Ондай азаматтар болса әрине нұр үстіне нұр болар еді. Жоқ, ешкім көмектеспейді. Енді өзіміз әйтеуір жинап беріп дегенде әйтеуір шығарамыз кітапты. Қанша данамен шығардыңыз?
Birinci kitabımda Bilmestik koyu ötü ülken tirajmen şarıp koyupın. Kaç kitabdı? Ömürdün özü mahabat degen ne olsun 400 tirajmen şardım. Kaç basbadan şardınızlar? Print copy print format degen osı Tarazda ne var so jerde 400 dana men şardım. Onu odan keyin ötküzüdün özü de kıyın boldu, öte kıyın boldu. Ötpey qanşa mas qaldı. Odan keyin elderge jay bulay tarattım. Ötpese de jaña oqısın dep. Мына екіншісінде осы Тараздан шығардым. Бірақ енді бұны аз тиражбен шығарып отырмын. Кішкене тәжірибе жинап қалдық қой. Иә. Бәрекелді, өте тамаша. Ішінде өлеңдер ғой. Өлеңдер иә. Екеуі де өлең, мына да өлеңдер жинағы, екіншісінде өлеңдер жинағы. Мына өмірдің өзі махаббат деген жалпы бұл кітабымда көпсі былай сұрақ қояды. Неге өмірдің өзі махаббат деп алғансыз? Неге олай деп ше? Енді өмірдің өзі махаббат дегенде бұл жерде жалпы идеясы, идеология. Өмірде неше түрлі сәттер болады, қиындық болады, қуанышың, ренішің, кейбір қиындықтарға көбінесе жастар беріліп кетіп, ішімдікке салынып кететін, өзіне өзі қол жұмсап жататын сәттер көп болады. Сонда мына өмірдің өзі махаббат деген кезде мен сол өмірдің кез келген сәтсіздігінен, кез келген қиындықтан адам жақсылық көруге болады. Оны Алла Тағаланың саған берген серпілісі, алға ұмтылу деп қарау керек. Сондықтан өмірден түңілуге болмайды ешқашанда. Өмірдің өзі махаббат жақсылап бетіп қарап отырсаң, өмір деген керемет қой. Сол жалпы сол тақырыпты алып едім. Екінші жыр жинағыңызды саған деп атапсыз, кімге арнадыңыз? Иә, осы өте жақсы саған, бұл кітапты саған. Иә, мына өлең жазғанда елдің көбісі ойлайды. Мынау кімге арналып жазылып жатыр? Енді жалпы менің өлеңдерімнің бәрі лирикалық махаббат темасына арналған, өмір туралы да бар енді. Сонда сұраған кісілердің бәрі сұрайды, кімге арнап жазып жатсың сен? Кімге бұл, кімге деп? Иә, сондықтан кімге деген кісіге, саған. Кімге арналған десе, саған арналған деп. Сол идея мен алдым бұл кітапты, саған деген. Өйткені бұл кітаптардың ішінде егер де тек қана менің өз тағдырым десе, онда ол қателескендік болады. Творчествоның адамы кез келген нәрседен әсер алады ғой. Мен болады кейбір сәттерде, әшейін суретке қарап отырып өлең шығаратын кездерім болады. Жақында ғана Фейсбукті қарасаңыздар, көрген шығарсыздар, Кербес сұлу деген күй бар ғой. Соны сол Кербес сұлуды мен Фейсбуктан сол күйді тыңдадым. Тыңдадымда сол Кербес сұлу ән туылды. Бірақ Фейсбукта көрермендердің несінен өте жоғары бағаға иеленді. Бәрі жақсы деп өз ой пікірлерін жазып жатты. Керемет жазылған деп. Кейде болады, тағы да бөрі мен бөрте дегенде екі қасқырдың суретін көріп тұрып шығарған. Бөрі мен бөрте деген кәдімгі нені өлеңді. Жалғыстал деген өлең бар. Онда Фейсбукқа бір жігіт салыпты, бір ақын кісі. Мына жалғыстал туралы мен өлең жаза алмай қойдым, жазғым келіп еді, жазатын кісілер бар ма екен деп. Сол жалғысталға қарап отырып шығарған. Мен сонда өлеңдердің барлығы енді тек қана ол менің тағдырым емес, жалпы өмірде болып жатқан кез келген оқиғаға адам жүрегіне бір дір етіп әсер еткен кезде сол өлең туындайды. Иә, дұрыс айтасыз. Ендеше өлеңдеріңізден бізге оқып берсеңіз. Жарайды, мынау бірінші кітабымнан оқып берейін. Бір өлең қазір енді күз мезгілі ғой. Күз мезгілі болғаннан кейін күз туралы өлеңдер дайындай келдім жалпы. Енді күз тақырыбы да ойлайтын шығар, ақындар күзге қалай жазады екен деген. Сондай бір сұрақтар болатын шығар деп, ой болатын шығар деп күз тақырыбына дайындап келіп едім. Күзбенен көңілім сырласқан деген. Жүрегімді түсініксіз мұң басқан, мұңлы көңілім келген күзбен сырласқан, тал теректен төгілгенде жапырақ, менің дағы әрбір жылым қырдасқан, келген күзбен ұшқыр қиял сырласқан, сезіміммен табиғат қой жымдасқан, көк аспанды тұмшаласа қара болып, көңілімдей көрінеді мұң басқан, көк аспанды осқыласа найзағай, жүрегімдей сезіледі ән қашқан, нөсерлетіп жауса күздің жаңбыры, арыл алмай
турган өзүм көз жастан мына бир энди көңүл күйүм түшүп турган кезде жазылган эле. Тамаша, тагы да сөйлөйбүз. Энди мына алты тоолор деген мына өлеңнин ар бир өлеңнин кийде тарыхы болот чынында да, барлык өлеңнин тарыхы бар десем болот. Мына алты тоолорду мектепте бүтүп терезеден карап отурум. Ауылдын шетинде таулар көрүнөт да, күздүн кези, суп-суру дала, сурксыз, көңүл күйү жок дала көрүнөт да маган, көңүлсүз дала. Сонда алып таулар дегенде мен мына мектепте отуруп жазып эдим. Күзгү дала көңүлсүз сулап жаткан, жаңбыр суу таулардан кулап аккан, сан гасырдын сырына куа болуп, алып таулар алмайсын мурагаттан. Көз ызгары сени де жүдөткөндөй, кулаз ийсиң, сен кетип күйүн келмей. Мазалайды менин де жүрөгүмдү, мазасыз бир ойларым тыным бермей. Саган мәлим гасырдын сырлары да, куанышы, кайгысы, муңдары да, саган таныс пендеңнин шаттанганда, жылаганда айтатын жырлары да. Өткөн өмүр багасын берип турсуң. Болашакты сен дагы сезип турсуң. Айтчы маган тауларым көрүп келди. Пешенемнен сен нени көрүп турсуң. Жаксы айтсаң, күн болуп жаркырайын. Булак болуп тауыңнан саркырайын. Жаман айтсаң, кайтейин айлам барма. Тагдырым сол, несине калтырайын. Эй тауларым, сөйлеши үн катмаган. Сен мурагат таусылмас сарсактаган. Жазиралы кен далам таутасың мен, әр бір гүлім сен дөскен қымбат маған. Тамаша, табиғатты өте жақсы көретін сияқтысыз. Иә, табиғат, табиғат мен егізмін десем қателеспеймін. Өйткені табиғаттың маған төрт мезгіл бірдей әсер етеді. Әсіресе мен бала кезімнен бар мынау бұлт көшкен күздегі көктемде бұлт көшеді ғой. Сол бұлт көші маған жанымды керемет тербейді. Бұлт көш біткен кезде бұрын жылайтын кішкентай кезімдеш. Бұлт кеш бірте аналар кетіп барады, мен қалып бара жатқан сияқтымын. Сондай болып әсер ететін, табиғат қатты әсер етеді негізі. Табиғат түлейді ғой былай айтқанда. Көктемде, жазда, күзде, қыста. Табиғатты бір әдемі қызға елестете беремін қайта-қайта, киімін ауыстырып тұрған. Біресе аппақ киініп, біресе жап-жасыл болып киініп, біресе сап-сары болып киініп, сондай болып тұрады да, бір әдемі қыз сияқты болып көріне береді. Әсер етеді, қатты әсер етеді. Тамаша, жаңа өзіңіз айттыңыз, албандар деп аталатын роман жазып жатырсыз, иә? Поэма, аха. Бітірдіңіз. Енді осы албандар шығармаңызды жазуыңызға не түрткі болды? Албандарды, жалпы албандардың тарихы мына ұлы жүз, орта жүз, кіші жүздерге қарағанда ұлы жүздердің ішіндегі албандардың тарихы өте мынандай көп қиындықтарға тап келген тағдыр деп есептесек болады ше. Өйткені албандардың тарихында бірінші колчактар қырды, одан кейін барып анау бай кедей деп албандардың бәрі Қытайға қашып, оғында да шекарадан өткенде қаншама қырып тастады, онда мынау ақтар қызылдар болып албандарды көп қырылды. Одан соғыста қырылды, былай айтқанда. Сонда енді жалпы албандарды жазуыма мен себеп болған Мұқағали Мақатаев албандар ғой, албан ғой. Мынау кітабын сыртын қарасаңыздар, мына кітабын сыртында екеуінде де Мұқағалидің туған жері Нарынқолдағы Хантәңірі деген тау мынау. Осының бауыр айында қарасызда Мұқағали дүниеге келген. Осы екі кітапта да Қан Тәңірінің бейнесі бар. Қыран, мына жерде де Қан Тәңірінің бейнесі бар. Таудың бейнесі, Мұқағалидің туып өскен жері. Жалпы Мұқағалиді жас кезімнен сүйіп оқыдым мен. Өте керемет. Фариза Оңғарсынова, Мұқағали Мақатаев, Қадыр Мырзалиев, жалпы ақындарды қатты жақсы көрдім. Соның ішінде Мұқағали Мақатаев ерекше. Одан кейін кітабым сыртына да сол кісінің туған жерінің, Хан Тәңірдің суреттерін қойғаным сол. Сөйтіп албандар поэмасын былтыр бастаған, бірақ енді жаңа айтып отырып, көлемді тарихи дастан деп есептеймін, тарихи дастан болды. 21 бөлімнен тұрады,
790 şumak. Баспага берип койдум аны. Бүгүн жана несин кашан басылады? Басып жатыр гой уже. Энди бүгүн кол коюп, текшерип бир берем, одан кийин баспага чыгарат. Бүйрса, осы айдын аягы, келесе айдын басы китаптайын болуп калат. Керемет. Канча дана менен чыгарып алып жатасыз? Аны аз тираж менен чыгарам энди. Казыр энди көп кылып чыгарганга биринчиден мүмкүндүк жок. Экинчиден onu çıkarken günde de ötküzetin yerde kıyımda olup durdu. Kayda parıp ötküzesin, kimge ötküzesin? Kazır endi adibetten jastarda, jalpı halkta kalıp barajdır. Ölen okumaydı şıkkım. Kazır endi ölen tışkın kerek kımay kaldı o kazırgı zamanda. Sonduktan ölen kitaptarı ötpeydi. Sonumen azıraq şıkarıp durum kazır kezde. Özünüz Alban emissiz be? Özüm Alban'ın kızımın. Alban'ın kızımın. Керемет. Эндеше тагы да бир Мухагалидин карындасы болуп келебиз. Экебиз Мухагали мен экебиз бир элимиз. Мухагали Мукатаевти агам деп атайым, ата әке болот го, энди бизге әкемиз деп эсептесек болот. Эндеше жыр жыйнагыңыздан тагы бир өлеңнен шашуу шашсаңыз. Я, мына экинчи китабымдан окуп берейин. Жаңа айттым го тагы да. Жалпы табигатты өтө жакшы көрөм деп мынау сары күз деген өлең, мынау сол кезде күзге қарап отырсам, былтырғы күз ғой. Былтырғы күз көз алдарыңызда бар ма? Жапырақтар қалың сап сары болып төгіліп жатқан шы, сап сары сары алтындай болып. Енді керемет бір әдемі көрініс. Сонда сары күз деген өлеңді жазған едім. Сары дала, сары ағаш пен жапырақ, сары алтынға малынғандай атырап, сары алтыннан шашу шашып қарсы алып, сабан тойға мені далам шақырат. Жүріп келем сары алтынның үстінде, кірердей болып хан сарайдың ішіне, сары күзім, сары алтыным шашылған, сұраған намын айналмаңдар түсіме. Күздің демі қандай сұлу, білмеппін, сұлулыққа мән бермеппін, көрмеппін. Күз қадырын сезе алмай жүрекпен, күз салқын деп, бекер ғана жүдеппін. О жаратқан, шебер едің сен неткен, қарап тұрсың, дүниеге сен көктен, сұлулықтан нәр алсын деп сезініп, жаратқаның үшін дағы жоқ өкпем. Сүйем далам, сүйем өмір мен сені, күндей күліп, жарық болсын ертеңі, ей адамзат, үңіле бір өмірге әрбір күннің сырға толы ертегі. Бәрекелді. Өте керемет өлеңдер. Өзгелері көрмегенді көретін, жырдың сұлу өрмегін де өретін, басқалары бір туылып бір өлсе, ақын жан ол сан қайтара өлетін, дүниенің бар қызығын сүйетін, түн жамылып, ойдан киім киетін, ғашық жанды арман қылып аңсау мен, жүрегіне тұмар қылып ілетін. Жырдан сарай тұрғызады қалайда, жыр шырағын жағып сол бір сарайға, ақын жаны ойға алып талпынса, отты жырлар жазылады абайла. Бәрекелді. Жалпы сіздің өлеңдеріңізге әндер жазылған екен? Иә, менің өлеңдеріме жазылды, 20 шақты өлеңіме ән жазылды. Жалпы өзім туған жеріме қамқалыға қамқал деген өлең жазғам. Соған Нарынқолдық Еркін Төлепберген деген композитор ән шығарды. Еркін Төлепбергенмен жұмыс істеймін енді. Одан кейін Қытайдан келген Бағашар Мұхамеджанұлы деген композитор кісі бар. Сол кісінің мен көп өлеңдеріме ән жазған сол кісі. Күзгі бұлттар, әсіресе қатты ұнайтын маған күзгі бұлттар керемет соған ән шығарды. Одан кейін сыңарық қу деген өлеңім еді, онда домбырамен айтылатын өлең жақсы. Одан кейін Рысбек деген Алматының жігіті ол өлең шығарды, ән жазды. Енді сондай кісілермен жауап жатырмын. Бірақ енді оңында әлгі әнді де бағын жандыратын әнші ғой. Бағын жандыратын әнші өлеңдеріме ән шыққанымен әлі бағы жанбай тұр десек болады.
өзімізді арамызда ғана тыңдалады. Былай атақты әнге айналған жоқ, ешкім айтып жатқан жоқ енді. Өз уақытымен бір сауларда шығар. Сұхбатымыздың соңында әулелі әулиеата жұртына айтар ізгі тілегіңіз болса тыңдауға әзірміз. Енді мен жалпы бүкіл қазақстандықтарға, бүкіл осы Жамбыл облысы әсіресе Сарысу ауданы өзімнің қамқалы ауылыма айтатын, шын жүрегімен айтатын өте ыстық-ыстық сәлемді қабыл алсын. Барлықтарыңызға да әрбір жылымыз, әрбір күніміз, әрбір сағат, минутымыз тек қана жақсылық әкелсін. Өмірден тек қана жақсылықты іздеп үйренейік. Жақсылықты іздесек, жақсылық табылады. Дұрыс айтасыз, Сәуле ханым. Бүгін студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, әдемі жырларыңызды оқып, әсерлі әңгіме айтқаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз, ауырмаңыз, толағай табыстар тілейміз. Рахмет сізге, көп-көп сіздерге де еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Сіздерде талмай еңбектеніп, жарқырап, көпшіліктің алдында осындай әдемі хабарларыңызды әдемі болып өткізе беріңіздер. Рахмет сіздерге де. Айтқаныңыз келсін, рахмет. Осымен ақын Сәуле Шәмшіғали қызымен болған сұхбат соңына жетті. Қой үстіне боз торғай жұмыртқалаған, тыныш та бейбіт заманда, бақытты да бақуатты ғұмыр кешуімізді Раббым нәсіп еткей.